Bir kişi айтады, балаларымды таң намазына тұрғыза алмаймын дейді. Неге деп сұрайды, сол кезде айтады, олардың ұйқысы қатты дейді. Оны естіп отқан адам айтады, ал егер сенің үйің отқа өртенсе дейді, бүкіл жер алаулап жанып жатса не істейсің дейді. Онда балаларымды жұлқылап оятам дейді. Сен айттың ғой жаңа, олардың ұйқысы қатты дедің ғой дейді. Жоқ дейді. Олардың ұйқысынан тұрмаса дейді, мен оларды сілкілеп оятам. Егер оған да тұрмаса, желкелерден сүйреп шығарам дейді үйден. Сол кезде әлгі тыңдап отқан адам айтады, ей бауырым дейді, ақыреттің отынан қорғауға осылай сен жаның салсаң ғой дейді балаңа дейді. Сен жаңа дүние үшін үй өртеніп жатқан кезде балаңды шығарып алу үшін жан тәніңді салдың дейді. Алла Тағала қасиетті Құранда айтады, я айюхаллазина аману, ей иман келтіргендер, өздеріңді, отбасыларыңды отыны адамдар мен тастардан болған алаулап лапылдаған оттан қорғаңдар дейді.